Ауғанстан астанасында үйлену тойы кезінде жарылыс болып 63 адам қаза тапты. Тағы 180-нен астам тұрғын жараланды. Ланкестік әрекет қонақтар той өтетін ғимараттың ішіне енгенде орын алған. Бір жанкешті салтанатты сарайға кіріп барып өзін өзі жарып жіберді. Шабуылды қандай ланкестік топ жүзеге асырғаны әзірге белгісіз. Қазір жапа шеккендерге көмек көрсетіліп, арнайы мамандар қылмыстық істі тергеуге кірісті. Жергілікті билік қаза тапқандардың саны арта түседі деп отыр. Ашпазхана будем, бәдар мен хостым дохили мардона бәйім. Мен тамақ пісіретін бөлме дедім. Бір кезде той өтіп жатқан залда қатты жарылыс болды. Оның жойқын болған соншалықты тіпті құлағым бітіп қалды. Тек адамдардың далаға қашып шығып жатқанын көрдім. Жарылыс кезінде бірнеше әріптесім қайтыс болды.